Бәкен Әшірбаев шымкенттіктер үшін қайырымды істердің бастаушысы ретінде танылған жан. Бүгінде халық қалаулысы талай дәрменсізге демеу, жығылғанға жебеу болуда. Осынау қолашық жан бұл жолғы халықпен кездесуді дастархан басында өткізді. Еркін форматтағы жиын барысында Еңбекші ауданына қарасты Шалғайдағы 16 тұрғын алаптың билері мен белсенді жастарының басын қосты. Кездесуде халық қалаулысы атқарылған жұмысты саралап, халықтың шешілмеген өзге де мәселесін тыңдады. Деген жомарттығымен бір ауыл емес, бүкіл әкімшілік бұяға қала берсе, Еңбекші районының әкімшілігі Сайрамның ішінде де жетім жесірге, нашар айлаларға, отбасыларға мәшине продукт таратып, барлығының қазанына тұз салып жүрген жомарт сондай қолы ашық жігіттердің біреуі. Халық қалаулысы президент саясатын қолдауда да белсенді. Ел патриоты ретінде рухани шаһардың қарқынды дамуына да күш салып келеді дейді тұрғындар. Дастархан басындағы жиында Қараша депутаттың жұмысына оң бағасын беретіндерін жеткізді. Өзіміз сайлаған халықтың қалаулысы ел сайлайтын азаматымыз өзінің депутат болғандығына бір жыл толған екен. Халықтан бір кездесу өткізейін, халықтың мұқтажын тыңдайын, істелген жұмыстарымыз сарапқа салайық, сенілетін жұмыстарды онда талқылайық деген ниетпен бүгін 12-13 елді мекеннің қарияларын, жастарын жинап бір дастархан басында отырып осыны талқылаудың іс-шарасы өтуде. Қазіргі іс-шара енді керемет болады деп ойлаймын, өйткені халық көп жерлерде ұмытып кетеді. Алма депутатымыз соның бәрін былай сырып қойып, халықтың ішінде болып, өзінің ойын ортаға салып, мемлекетіміздің елбасымыз, президентіміздің айтып отқан бағдарламаларымен жұмыс істеп, қазір міне осындай тамаша бір іс-шара өткізуде. Айта кетсек, кездесуге Маятас, Жыланбұзған, Тоғыс, Елтай, Жұлдыз, Бадамбір және тағы да басқа тұрғын алаптың халқы жиналды. Олар мұндағы инфрақұрылымдық мәселенің шешу жолдарын халық қалаулысымен бірге қарастырды. Бүгінге дейін де депутаттың бастамасымен Шалғайдағы елді мекендерде кезең-кезеңмен табиғи газ тарту, таза ауыз сумен қамту шарасы да жүргізіліп келеді.